Сәлем достар, сіздермен бірге Кока Бока. Біз бүгін алдыңғы серияның екінші бөлімін түсіретін боламыз. Ал ендеше кеттік. Түн болып қалды, ұйықтау керек. Кеттік, ұйықтайық, мен бірінші барып ұйықтайын. Мен екінші. Кетті, мен бөлме барып ұйықтайын. Жұмсақ. Би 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 би. Кукарикурук. Тұрдық. Тұр, отағасы. Ой. Асан мен тұрғызған. Мен қазір баламды оятып келем. Тұр, қызым. Не деген күнің шақшиып тұр. Терезеден кіріп тұр. Азанмен тұрып алып не істейміз? Тамақ ішіп келейікші, қарным ашып жатыр. Кеттік, тамақ ішіп алайық бірінші. Қанша бір нәрсе бар ма вообще? Білмеймін, бар ма, жоқ па, ашып көрейік. А, бар екен, кеттік. Не жейміз? Пицца жейік та, иә? Мен пицца жеймін, мен де пицца жеймін. Мен болсам мынандай нан бір бәле жеймін. Есігін жабайық, мен отырайық. Ашайық. О, менікі нан сияқты бір нәрсе екен. Менікі пицца. Мен ашылмай жатырмын деген қатты сырттар. О, аштым. Кеттік, жейік, мен бірінші бастайын. Ам ням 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 ням, дәмді ғой. Кеттік, ендеше мен пицца жеймін. Дәмді. Ам ням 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 ням, дәмдісін ай. Өте әдемі ғой. А, тұрды. Естіп қояйын. Сіздер менсіз тамақ ішіп жатсыздар ма? А? Мені күтпейсіздер ма? Сені күтпейміз. Құры бар көзімізге көрінбей. Құры көзімізге көрінбей. Жарайды қазір. Құры тезден. Тез құры. Жарайды. Тоқташы бірінші. Мамаларының комнаталарын көріп қайтайыншы. Мен олардың комнаталарын көрмедім ғой. Кетіп барып көріп қайтайыншы, комнаталарында не бар. Вау, мына гүлді ұстап көрейінші. Вау, сындырып алдым. Не істеймін? Мынау не шу? Біздің ыдысты неғып сындырасың? Бөлмеңе барып жат дедік қой саған. А? Неғып біздің ыдысты сындырасың? Кешіріңізші. Кешірмейміз сені. Тез жүр. Үйден шығасың. Тез. Ал чемоданды. Сабит. Ақымақ. Мысалы маршмеллоу. Сосын мынандай жапырақ. Сосын барып мынандай бір нәрсе. Пішінеді. Бетін жабайықшы. Үй, мына ашып кете береді. Мына бет жабылмай кетті. Бет жабылып қайта ашқан несі. Мына бәрі сыймай жатыр ше. Мынаны алып тастайықшы. Мына алшы мына пеналыңды. Мына алып жүр бұның ішінде. Алып кетіп қалмасын анда қыз. Мен мына сап қояйық, мына алайық. Мына ұстаңдаршы. Бет жабылмай жатыр, нервқа тиіп, о жабылды. Мына ұста. Мына кімдер сөйтіңдерші, мына шығарып тастайын. Вообще шық бар үйден. Нервқа тиіп бітті ғой. Нервқа тиіп. Ыдысымыз сындырды анау. Мына сындырды. Ақымақ па? Мынау ыдысымыз сындырды. Енді қақа барам. Бара берейін түзу. Осы жерге келдік. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сәлеметсің бе, бала? Не үшін келдің? Бір нәрсе алуға келдің бе? Мына жерде мынандай сумка, ойыншықтар бар. Сосын мына жақта ашық мынандай костюмдер, қораптар бар. Мына жақта ашық Киімдер бар. Не аласың? Мен негізінде ешнәрсе алуға келген жоқпын. Сізден бір нәрсе сұрайын деп ем. Жарайды, не сұрайын деп ең? Осы жақта бір күн қона тұрсам бола ма? Бір күн қона тұрайыншы, өтініш. Жарайды, бір-ақ күн қонасың, түсіндің бе? Жарайды, кеттік, саған комнатада көріп шығайық. Осы комнатада жатамыз. Бірақ бұл менің комнатам емес, басқа біреудікі. Қона тұрғанмайсың. Жарайды. Мен ұйықтап аламын, сен бар ана киімдерді сата бересің, түсіндің ба? Жарайды. Мен мына шетке сумкамды қоя тұрайын. Бар, сен жұмыс істе, түсіндің ба? Мен ұйықтаймын. Жарайды. Би-би-би. Кеттім, мен киімдерді сатайын. Киім сатамыз, киім. Киім. Тағы да басқа шапка, ойыншықтар бар. Киім сатамыз, костюмдер бар. Киім сатамыз, костюм сатамыз, қорап сатамыз. Сосын сумка сатамыз, қуыршақ сатамыз. Алыңыздар, келіңіздер, көріңіздер. Келіңіздер, көріңіздер. Уф, аузым ашып кетті, түн болып кетті, кірейікші, есікті жауып алайық. Ей, бала, атың кім? Тұр. Ей, ей, тұр деймін саған. Не болды, ақша таптың ба? Жоқ, таппадым, бүгін ешкім келмеді. Түн болып кетті, сіз келем дегенше. Жарайды, кеттік, ұйықтайық. Мен ашты ұйықтаймын. Бұл негізі менің орным. Қоя берші, мына жаққа жатайын. Кеттік, ұйықтайық. Би-би-би-би. Би-би-би-би-би. Би-би-би-би-би-би-би-би. Би-би-би-би-би. Би-би-би-би-би-би. Би-би-би-би-би-би. Би-би-би-би-би. Би-би-би-би-би. Би-би-би-би. Кукарекрук. Азан болды, тұру керек. Тұрайық. Осы сенде тамақ бар ма? А? Бар, екеуміз жеп алайық. Кел, мен қазір сумкамда тамақ бар, ашайық сумкамды ішін. Мына жақта маршмеллоу саған. Ой, мынау короче. Мынау маған. Мынау пішінен сен жеші, мен жеймін. Дәмді екен. О, маршмеллоу да дәмді. Дәмді. Мынаның бетін жауып қояйық. Бетін жауып орнына қояйық. Сен бүгін кететін күнің ғой. Иә, кетесің ба бүгін? Кешіріңізші, мен кішкене уақыт қона тұрсам бола ма? Жарайды. Мен ұйықтап аламын, сен жұмыс істе бүгін. Жарайды. Киім сатамыз, киім. Киім сатамыз, киім, киім сатамыз. Мына жақта көрейік. Сәлем, достар. Сіздермен бірге Жайдарман арнасы. Біз бүгін осы жақтағы адамдарға 3 сұрақ қоямыз. Олар жауап берсе, біз оларға үй сатамыз. Кеттік ендеше, осы жаққа барайық. Мына шетте адам тұр екен, осы жақта сұрақ қояйық. Сәлеметсің бе, бала? Сәлеметсіз бе? Не аласыз деймін. Жоқ, біз YouTube арнаға видео салып. Біз саған 3 жұмбақ қоямыз. Сол 3 жұмбақты да дұрыс тапсаң, саған үй береміз. О, жақсы ой ғой, мен 3 сұраққа да жауап беруге дайынмын. Бірінші сұрақ. Қазақстанда ең ұзын өзені қандай? Тап көр. Қазақстанның ең үлкен өзені Ертіс. Екінші сұрақ. Қазақстанда қанша облыс бар? Тап бол. Қазақстанда қанша облыс бар? Қазақстанда 17 облыс бар. Дұрыс, молодец. Үшінші сұрақ. Қазақстанда ең биік тау. Тап. Қазақстанда ең биік тау. Тап бол айт. Қазақстанда Хан тәуірі. Дұрыс па? Дұрыс, молодец. Молодец. Енді саған үйді подаркіге береміз. Түсінікті ме? Сен енді ұтып алдың, дос. О, алақай. Қазір мен чемоданды әкелейін. Кеттім. Эх, қыз, меніңше жаңа ше бір адамдар келді да бір ұтып алдым бір үй. Сол кетейін деп жатырмын. Пока. Пока. Кет дегенше. Вау. Достар, мына қыз ұтып алды осы үйді. Вау. Әдемі ғой. Маған ұнайтын свет. Жақсы болды ғой, ұтып алдым. Қалай, саған ұнады ма? Айтшы, ұнады ма, ұнамады ма? Маған қатты ұнады. Бұл үй маған ұнайтын свет. Рахмет сіздерге. Достар, осы. Так, сау болыңдар. Уау. Мына бөлме әдемі екен. Мына тесікті басып көрейік. Ой, не, свет жанбайды екен. Свет жанатын басайықшы. Әдемі болып тұрады сол кезде. Уа, кухнясы әдемі екен. Туалеті де әдемі. О, мынау менің комнатам болады. Мынау менің шкафым болады. Вау, әдемі шкаф. Мына астына ай киім қоямын. Чемоданды ашып, шкафқа мынаны карточкаларымды сап қояйын. Кейін ұшаққа мінген кезде осылар керек болады. Сап қояйық. Бетін жабып, мынаны ой, ашып кете береді осы. Жауып қоямыз орнына. Кеш болып кетті, уже жатып ұйықтайық. Ұйықтайық. Ой, жатамай. Ал, сау болыңыздар, достар.